Номері 13-ші дәріс. Тақырыбы – клиент-серверлік қосымшаларды құру ортасы. Жоспары – деректерге қолжетімділіктің әмбебап механизмі. Деректерге ажыратылған қолжетімділік. Адонетте – деректерге қолжетімділік. Адонет архитектурасы. Деректерге қолжетімділіктің әмбебап механизмі. Деректерге қолжетімділіктің әмбебап механизмі – кәсіпорынның кез келген типтегі ақпаратына қол жеткізуді сұну стратегиясын білдіреді. Ол түрлі ақпарат көздеріне реляциялық және реляциялық емес деректерді қоса. Соның ішінде мейнфреймде сақталатын деректерге, электрондық почта мен файлдық жүйе деректеріне, мәтіндерге, графикалық пен географиялық деректерге және тағы басқаларына жоғары сапалы қол жетімділікті қамтамасыз етеді. Деректерді қолданатын көптеген қазіргі заманғы қосымшаларға олардың көздерінің осындай әр түрлілігі тән. Сонымен қатар жаңа деректер форматы мен оларды сақтау әдістері пайда болуы мүмкін. Сондықтан деректерге қол жеткізудің әмбебап механизмі үшін орынды талап. Қазіргі кездегі форматтар мен деректер көздерін ғана емес, сондай-ақ болашақта құрылатын деректер форматтарын қолдауға мүмкіндігінің болуы. Microsoft корпорациясының деректерге қол жетімділіктің әмбебап механизмінің мақсаты деректерге қол жеткізудің бірыңғай моделін қолдана отырып, аталған деректер көздеріне қол жетімділікті ұсыну болып табылады. Қазіргі уақытта Microsoft корпорациясының деректерге қол жетімділіктің әмбебап механизмі барлық ең танымал жұмыс үстелдік және серверлік мәліметтер қоры басқару жүйелерін қолдайды. Microsoft деректерге қол жетімділіктің әмбебап механизмі архитектурасының негізгі компоненттері Microsoft ActiveX Data Objects ADO қосымшалардан деректерге қол жеткізуге арналған бағдарламалық интерфейс. Бағдарламалау тұрғысында ADO және оның кеңейтімдері OLEDV үшін жоғары деңгейлі объектіге бағытталған интерфейс болып табылады. OLEDV деректерге қол жеткізу үшін төмен деңгейлі интерфейс ADO OLEDV пайдаланады, бірақ ADO-ны айналып өтіп тікелей OLEDV-ді қолдануға болады. Осы циклдағы бұрынғы мақалалардың бірінде талқыланған Open Database Connectivity бұл реляциялық деректерге қол жеткізудің стандартты тәсілі. Деректерге қол жетімділіктің әмбебап механизмінің бұл компоненті бағдарламалық қамтамасыз етудің алдыңғы нұсқаларымен үйлесімділікті қамтамасыз ету мақсатында қалдырылады. Қазіргі қосымшаларды ODVC драйверлерін пайдалану, OLEDV провайдерлерін пайдалану арқылы қолайлы. Microsoft деректеріне қол жеткізудің әмбебап механизмінің архитектурасы схемалық түрде 13-те 1 суретте келтірілген. OLEDV деректерге қол жетімділіктің төмен деңгейлі интерфейсі болғандықтан біз Microsoft корпорациясының деректерге қол жеткізу әмбебап механизмінің құрама бөліктерінен бастап қарастырамыз. Төменде OLEDV-дің архитектурасы мен интерфейстерін талқылаймыз. Содан кейін OLEDV-дің ADO мен өзара әрекеттесуін көрсетеміз. Деректерге ажыратылған қолжетімділік. Клиент-серверлік қосымшаларда әдетте деректер көзіне тұрақты байланыс арқылы деректерге қол жеткізу қолданылады. Осылайша қосымша дерекқорға қосылымды ашады және тым болмағанда деректер көзімен жұмыс аяқталғанша оны жаппайды. Бұл уақытта деректер көзімен үнемі қосылу сақталады. Мұндай тәсілдің кемшіліктері интернетке бағытталған қосымшалардың таралуынан кейін анықтала бастады. Дерекқорға қосылымдар жүйелік ресурстардың бөлінуін қажет етеді. Ал егер дерекқор серверде болса, онда клиенттер саны көп болғанда бұл сервер үшін сынақ болуы мүмкін. Сонда да тұрақты байланыс қосымша жұмысын біршама жылдамдатуға мүмкіндік береді, бірақ жүйенің ресурстарын жоғалтудың жалпы шығыны қосымшаның орындалу жылдамдығының артықшылығы ештеңеге әкелмейді. Тұрақты қосылымы бар қосымшаларды заман масштабы бұрыннан белгілі.
қос клиентпен байланысқа қосымша жақсы қызмет көрсетеді. 10 клиентке қызмет көрсетуі нашар, 100 клиентке әлдеқайда нашар болады. Адонетте басқа қол жеткізу моделі қолданылады. Азыратылған деректерге қол жетімділік. Бұл жағдайда байланыс деректер базасында белгілі бір операцияны орындау үшін қажетті уақытта ғана орнатылады. Қол жеткізу моделі, ымыраға келу моделі. Көптеген жағдайларда бұл дәстүрлі модель өнімділігінен жеңіледі. Және бұл жағдайларда Адонет орнына Адо пайдалану ұсынылады. Қосымша деңгейінде мәліметтер қорымен жұмыс, бұл жұмыс мәліметтер қорынан ақпаратты алу міндетін шешуге арналған мұраланған әдістер мен қасиеттердің хабарламалардан тұратын кластар хабарламаларының жиынтығы мен мәліметтер қорымен жұмысты қамтамасыз ететін класс объектілері өкілдері жиыны мен нақты мәліметтер қоры құрылымының ерекшелігін көрсететін нақты объектілердің мәндері мен қасиеттері жиыны мен көрсетіледі. Әрекеттесуші кластардың осы күрделі жүйесінің функционалдық ерекшеліктері әр түрлі типтегі деректер базасы жиынымен біркелкі жұмысты қамтамасыз етеді. Дерекқорлармен жұмыс істеуге арналған бағдарламашы әзірлеуші қызметі негізінен бұрынғыдан айырмашылығы жоқ. Сол баяғы кластар мен интерфейстерді сипаттаулар. Дегенмен тапсырманың күрделігіне байланысты әзірлеуге көп уақыт кетуі мүмкін. Сондықтан мыналар қажет. Деректер базасымен жұмысты қамтамасыз ететін кластарды ұйымдастыру мен өзара әрекеттесу принциптерін түсіну. Тиісті объектілердің құрылымын, мақсатын және жұмыс қағидаларын ұсыну. Деректер базасымен өзара әрекеттесуді ұйымдастыруда әртүрлі бөліктерді қалай және не үшін пайдалануды білу. Visual Studio Net ішіндегі көмекші құралдарды пайдаланып берілген конфигурацияның Адонет компоненттерін жасауды білу. Адонетте деректерге қолжетімділік. Адонет объектілік моделі деректерге қол жеткізуді жүзеге асырады. Visual Studio Net-те бағдарламалық кодты әзірлеу сатысында мәліметтер қорына қол жеткізу механизмдерін іске асыра алатын көптеген кірістірілген шеберлер және дизайнерлер бар. Екінші жағынан бұл тапсырманы қосымшаны орындау кезінде тікелей шешуге болады. Команда бұл әрине екі класының не OLEDV команд класы не SQL команд класының біреуінің өкілі болатын қандай да бір объект. Объектінің негізгі мақсаты команда ашық қосылуларды қолданған кезде деректер қорында түрлі әрекеттерді орындау. Әрекеттердің өзі көбінесе SQL оператор немесе сақталымды процедура арқылы кодталады. Кодталған ақпарат командасында кодталған жазу үшін арнайы жасалған параметр класы объект өкілдіктерін қолданумен бекітіледі. Яғни мәліметтер қорымен қосылуды орнатқаннан кейін бұл дерек қорының күйін өзгерту үшін команд кластың объект өкілін құруға, тиісінше баптауға және қолдануға болады. Адонет архитектурасы. Адонетте деректерге қол жеткізу тұжырымдамасы екі компоненттің қолданылуына негізделген. Клиент жағындағы деректер жиыны. Датасет класы объектімен ұсынылған. Бұл жергілікті компьютердегі деректер қоймасы. Сервер жағындағы деректер провайдері. Дата провайдер класы объектімен ұсынылған. Бұл қосымша мен дерекқорының өзара әрекеттесуін қамтамасыз ететін делдал. 13.2 суретте Адонет архитектурасының компоненттерінің өзара әрекеттесуін көрсетеді. 13.3 суретте Адонет объектілік моделі көрсетілген. Адонет объектілік моделі дерекқор мен жұмыс істегенде айқын анықталған тапсырмаларды орындайтын екі класс жиынының дерекқормен жұмыс істеу үшін қосымшаны жазу кезінде қолдану барлығын жорамалдайды. Бұлар мына суретте көрсетілгендей ажыратылған объектілер және қосылған объектілер бар. Қосылған объектілердің кластары қосымша жағынан қорды басқаруды және дерекқормен қосылуды орнатуды қамтамасыз етеді. Ажыратылған объектілердің кластары
қосымша жағынан деректер базасынан алынған ақпараттарды сақтауды, пайдалануды және өзгертулерді қамтамасыз етеді. Қорыта келе бұл дәрісте деректерге қолжетімділіктің әмбебап механизмі түсінігі және Microsoft деректеріне қол жеткізудің әмбебап механизмінің архитектурасының негізгі компоненттері туралы айтылды. Деректерге ажыратылған қолжетімділік түсінігі, сондай-ақ Adonet архитектурасының компоненттері және Adonet моделі құрамына кіретін объектілер туралы мәлімет айтылды. Дәрістің соңында бақылау сұрақтары келтірілген, осымен дәрісіміз аяқталды.